Сәуір болмай, тәуір болмас. Көктемнің екінші айындағы ауа райына атыраулықтар алаңдаулы. Синоптиктердің болжамы бойынша айдың аяғына дейін бірнеше рет күн суып, шаңды дауыл болмақ. Жауын шашында күтілуде. Ал желдің ұйтқуы 15-20 метр секундке дейін күшейеді. Бұл айда шаңды дауылда атыраулықтарды айналып өтпейді. Тұман екінші онкүндіктің ортасында облыстың кей жерлерінде болуы ықтимал. Атырау облысы екінші онкүндікте ауа температурасының түнде 7-12 градус, облыстың солтүстігінде 4 градусқа дейін, күндіз 19-24 градусқа дейін ары қарай жоғарылау болжанады. Екінші онкүндіктің ортасына қарай кейін ауа температурасының түнде 2-7 градус, оңтүстігінде 10 градусқа дейін, күндіз 12-17, оңтүстігінде 20 градусқа дейін төмендеуі күтіледі. Онкүндіктің соңында ауа температурасы жоғарылайды. Үшінші онкүндікте ауа температурасының түнде 13-18 градус, облыстың солтүстігінде 8 градусқа дейін, күндіз 25-30 градусқа дейін, солтүстікте 22 градусқа дейін ары қарай жоғарылауы күтіледі. 10 күндіктің соңында 8-13 градусқа дейін, күндіз 18-23 градусқа дейін төмендейді.